Assalomu alaykum, kech jarq qadrli ko'rilmen. Xabar 24 arnasining tikeli efirinde kechki jaqaliqlar studiyada Qasimxon Talg'atli jene surda audarmada Samal Jan Temir. Alda ko'ratingiz. Апат айтып келмейді. Түркияда қуаты 7 балдан асатын жойқын жер сілкінісі мыңнан аса адамның өмірін қиды. Қуған жетпейді, бұйырған кетпейді. Жеңілдетілген автонесиеге өтінім қабылдау небәрі 18 секундта аяқталды. Теңіз жаяу әскері қарсыласқа тойтарыс берді. Маңғыстауда әскерилердің әлеуеті сыналды. Ардақтағайын аңдатпа айтарымызды аңғартты. Әуелі жаңалықтарымызда ресми ақпаратпен бастаймыз. Президент мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасын қабылдады. Дархан Жазықбаевты агенттіктің былтыр атқарған жұмыстары мен алдағы кезеңге арналған жоспары туралы баяндады. Мемлекеттік қызметке кірудегі артық кедергілерді жою, одан шығу тәртібін жеңілдету бағытында қабылданған шараларда тілге тиек етті. Мәселен, іріктеу және қабылдау процесін толық цифрландыру мақсатында E-қызмет жүйесі жетілдірілді. Оның базасында биыл 1 наурыздан бастап жаңа іріктеу жүйесі пилоттық режимде іске қосылады. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаевқа президенттік жастар кадр резервіне кезекті іріктеу өткізуге дайындық жұмыстарының басталғаны жөнінде айтты. Сондай-ақ өңірлік жастар кадр резервтерін құру жоспарда барын жеткізді. Кездесу соңында президент мемлекеттік аппараттың сервистік моделін қалыптастыру және мемлекеттік қызметті одан әрі жетілдіру жұмыстарын жүйелі түрде жалғастыруда тапсырды. Мемлекеттік аппараты бюрократтарын арылту бойынша оның қызметіне мониторинг пен талдау жүргізу, агенттіктің толыққанды стратегиялық HR институты етіп қалыптастыру бойынша атқарылған жұмыстардың нәтижесі және алдағы атқарылатын жұмыс жоспары бойынша баяндадым. Мемлекет басшысы мемлекеттік қызметті әрі қарай жетілдіру бойынша және жүйелі түрде жұмыстар жүргізу бойынша нақты тапсырмалар берді. Өнеркәсіпті дамыту қоры жеңілдетілген автонесие алуға 18 секундта 761 адамды тіркелгенін мәлімдеді. Ведомство дерегінше лимитке жеткеннен кейін өтінімдерді қабылдау автоматты түрде аяқталып, тиісті функция істен шыққан. Кезекті өтінімдерді қабылдау енді наурыз айында қол жетімді болады. Платформа благополучно справилась с нагрузками. Платформа іске қосылған алғашқы 18 секундта 761 қазақстандық өз өтінішін тіркеді. Бірінші минутта сайтқа кірушілер саны 25 мың адам болды. Бірақ бағдарламада сайтта қате болған жоқ. Бұл жолы үлгермеген жандар келесі айда өтініш қалдыруға болады. Ақтөбеде көліктерді алып сататын қаржы пирамидасы анықталды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Олар салымшылардың көлігін бөліп төлеу арқылы нарықтағы бағадан қымбатқа алып, үшінші тұлғаларға арзанырақ сатып отырған. Алаяқтардың әрекетінен 300 миллион теңгеден астам залал келді. Ломбард секілді қаржылық пирамида Ақтөбе аумағында былтыр наурыздан бері әрекет еткен. Тінту барысында техника, заңсыз қызметке қатысты құжаттама, діни сипаттағы әдебиеттер және банк карталары тәркіленді. Қазір сот шешімі бойынша күдіктілер 2 ай мерзімге қамауға алынды. Ломбард қызметкерлері автокөлік иелеріне көліктерін жоғары бағамен сатып алуды ұсынған. Нотариалды куәландырылмаған, ресми тіркелмеген, бөліп төлеуді көздейтін сатып алу, сату шарттарын жасасқан. Содан кейін көліктер үшінші тұлғаларға төмен бағамен сатылды, ал түскен ақша өз мүлкін сатқысы келетін келесі салымшыларға төленді. Сот шешімі бойынша күдіктілер 2 ай мерзімге қамауға алынды. Жалғастырамыз. Қызылорда Павлодар Успенка автодәлізінің биыл 140 шақырымына асфальт төсеу жоспарланып отыр. Ол Қызылорда облысы аумағын қамтиды. Ал күре жолдың Қызылорда Жезқазған аралығындағы құрылысы былтыр жазда басталған. Қазір жолдың төменгі қабаттарын төсеу жұмыстары жүріп жатыр. Ол үшін 200 шақырым жердегі Шалқия кенішінен қиыршық тас жеткізілуде. Айта кетейік, Қызылорда Павлодар Успенка автожолының облыс аумағындағы 14 шақырымы бірінші, 204 шақырымы екінші санатты жол болады. Бұл жобаны 2025 жылы аяқтау жоспарланған. Көктем бұл өңірде ерте басталады. Көктем ерте басталған кезде тоқтамай жұмысты бастап кету керек. Асфальт жұмыстарын, былтырлары жер жұмыстары істелінді. Биыл жоспар бойынша осы 214 шақырым болса, соның 140 шақырымына асфальт жамылғысын беріп,
көлік жүрісін береміз деген мақсатта отырмыз. Ал Риддер қаласында орналасқан жылу электр орталығы жергілікті тұрғындарға 63 миллион теңгені кері қайтарып берді. Естеріңізге сала кетейік, аталған нысан былтыр қарашадан бері толық қуатта жылу берген жоқ. Өйткені су құбырлары жарылып өрт болды. Сөйтіп президент пен бас прокуратураның тікелей тапсырмасынан кейін Риддер жылу электр орталығы тексерілді. Тексеріс қорытындысы бойынша енді артық төлем жасаған 22 мыңға жуық абонентке ақшасы қайтарылып жатыр. Прокуратура тұтынушылардың құқығын қорғау мақсатында табиғи монополияларды реттеу департаментіне аталған нысанға бақылау жүргізу туралы қаулы етті. Сол бойынша Риддер жылу электр орталығы акционерлік қоғамымен тиісті шаралар қабылданып, қазір 21 мыңнан астам тұтынушыға артық төлемдері қайтарылды. Ал Қазақ Эйр әуе компаниясының Ақтөбе Баку бағытындағы ұшағы Атырауға шұғыл түрде қонды. Оған борттағы жолаушының бірі өзін жайсыз сезінуі себеп болды. Экипаж мүшелері мен әуе кемесінде болған дәрігер науқасқа алғашқы көмек көрсетіп, ұшақ жақын жердегі әуе айлағына қонған. Сол жерден жолаушына жедел жәрдем көлігі күтіп алып, ауруханаға жеткізді. Әуе компаниясының өкілдері бортта көмек көрсеткен кардиолог Гүлшан Мамедоваға алғыс білдірді. Қазір науқастың денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Мемлекет басшысы Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жеделхатын жолдады. Түркия республикасында болған аса күшті жер сілкінісі салдарынан көп деген адамның қаза тапқаны туралы суыт хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Осындай қиын сәтте жақындарынан айырылған отбасыларға сондай-ақ бүкіл түрік ағайындарымыздың ауыр қайғысына ортақтасып, Қазақстан халқының және жеке өз атымнан көңіл айтамын деп жазылған жеделхатта. Президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке түрік бауырларға жер сілкінісінің салдарынан еңсеруде шұғыл көмек көрсетуді тапсырды. Жақын арада Түркия үкіметінің өтініші бойынша зардап шеккен өңірлерге қазақстандық құтқарушылар мен дәрігерлер барады. Ал Түркиядағы жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен қазақстандықтар туралы нақты ақпар жоқ. Сағат 15:00-дегі жағдай бойынша Анадолы еліндегі дипломатиялық миссияның жеткізген хабары осы. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Сматьяров хабарлады. Табиғи апат кез келген мемлекетте болуы мүмкін. Сондықтан отандастарымыз шетелге сапарға шыққанда міндетті түрде Қазақстанның сол елдегі консулдықтары мен елшіліктеріне хабар беруі тиіс. Сол кезде ғана дипломатиялық миссия өкілдері елден жырақта жүргендерге көмектесе алады, деді Айбек Смадияров. Қазіргі таңда консул Түркияның төтенше жағдайлар бойынша басқармасымен тікелей байланыста. Қаза болғандар мен зардап шеккендердің арасынан Қазақстан азаматтары табылған жоқ. Айта кетерлік жағдай, жер сілкінісі өте мықты болған, сондықтан әлі де құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақпарат тексеріліп тұрады. Түркияда қуаты 7.7 балдық зілзаладан кейін түскі 13:30 шамасында тағы 7.6 балдық жер сілкінісі болды. Қазір бізбен тікелей байланысқа Анкарадан меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат шығып тұр. Меруерт, кеш жарық, елдегі жағдай қалай? Меруерт. Қайырлы кеш, Қасымхан. Түркия төтенше жағдайлар басқармасы таңғы 04:17-де 7.4 балдық жер сілкінісін 7.7 бал деп жаңартты. Таңнан бері 150-ден астам рет қайталанған дүмпулермен қоса басқа ұшақтарда оқтын-оқтын теңселіп тұр. Соңғысы 2:30 сағат бұрын 7.6 балдық болды. Оның ошағы Қахраман Мараштың Элбистан ауданы. Төтенше жағдайлар басқармасының мәліметінше, қос зілзаланың салдарынан Шығыс Ақденіздегі 10 провинцияда 2854 ғимарат қирады. Ызғарлы
Жаздың суық күнінде әлі қанша кісі үйінде астында жатқандығының саны да белгісіз. Ал қаза тапқандар мыңнан асқан. Аймақта табиғи газ қауіпсіздік себепті кесілді. Білім беру орталықтарының жұмысы тоқтатылды. Елде жаппай мәдени және спорттық шаралар белгісіз мерзімге дейін шегерілді. Түрк армиясы әуе жәрдемі дәлізін құрды. Қызылай сақтау қорындағы барлық гуманитарлық көмекті аймаққа тасымалдап жатыр. Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған жер сілкінісінің соңғы 100 жылда болған ең ірі апаттардың бірі деп бағалады. Я, меруерт, аман болыңыздар. Енді жер дүмпуі Анкарада сезілді ме? Moment tensör büyüklüğü. Бүгінгі жер сілкінісі соңғы бір ғасырда бастан өткерген 1939 жылғы Эрзинжан жер сілкінісінен кейінгі ең үлкен апат. 7.7 балдық жер сілкінісі кең аумақта сезілді. 912 азаматымыз қаза тапты. Оның қаншалықты өсетіні белгісіз. 5385 кісі зардап шекті. Үйінді астынан құтқарылғандардың саны 2470. Халықаралық көмек үшін де біздің елмен байланыс орнатыла бастады. НАТО мен Еуроодақтан басқа бізге 45 елден көмек ұсынып отыр. Бұл күн 85 миллион бір жүрек бір білек болатын күн. Таңнан бері төтенше жағдайлар басқармасы кейбір аймақтарда тұрғындарды үгінді астында қалғандарды құтқарумен әлек. Әрбір минут, әрбір бір өмірге тең. Жаңа ғана 5 жасар қыздың 7 сағаттан кейін дін аман құтқарылған хабарын естіп қуанып отырмыз. Жалпы аймақта жергілікті әкімшілік тұрғындарды жеке көліктерін қолданбауға, ұялы телефон операторлары емес интернеттерін қолдануға шақырып отыр. Себебі тап осы оператор арқылы үгінді астында қалғандарды анықтау жүріп жатыр. Жер сілкінісі аймағындағылардың бір бөлігі Шалғай ауылдарға кетсе, екіншісі мемлекеттің құрған шатырларын паналап отыр. Солардың бірі қандасымыз Айгүн Қазыбек. Мүтіш, çok korkunç bir sallantı oldu. Қазақтың баласымын, әкем қазақ, шешем татар. Аданадағы жер сілкінісінен кейін ұйқым шайда ашылып, әйелім мен қызымды алып жатын бөлмесіндегі үстелдің астына жаттық. Үйіміз 12-ші қабатта болғандықтан қатты тербелдік. Тез арада құжаттарымыз бен көрпемізді ғана алып лифтімен төменге түстік. Сосын қандай қателік жасағанымызды түсіндік. Қазір қалаға 15 шақырым қашықтықтағы ауылға келдік. Жағдайдың қалыпқа келуін күтіп отырмыз. Аданада мен білетін 11 тұрғын үй құлады. Оның біреуінде әріптесімнің отбасы тұратын еді. Туған туыстарымыз аман. Я, меруерт, аман болыңыздар. Енді жер дүмпуі Анкарада сезілді ме? Меруерт. Енді бізге әсері әрине Шығыс Ақтеңіздегі секілді емес. Таңғы 4-те неге тұрғанымды түсінбедім. Хабарламаға қарасам, жер сілкінісі болыпты. Тұсауа біраз тербендік. Сыртта жүгіріп шығып, баламен біраз жүргенсін соң үйге қайтып оралдық. Әрине Қахраман Мараш, Малатия, Шаны, Урфа, Диярбакыр, Аданамен салыстыруға келмейді. Енді Түркиядағы зілзаланың көршілес жатқан елдерге әсері сезілді ме? Иә. Меруерт. Я, Қасымхан, Қахраманмараштың Пазаржық ауданында сағат 04:17-де болған 7.7 балдық жер сілкінісі Сирия, Мысыр, Ливан, солтүстік Кипр, Грекия мен Иракта да сезілді. Сириядағы жер сілкінісінен 574 адам қаза тауып, мыңдаған адам жарақат алған. Елдің солтүстік аймағында қауіпсіз төтенше жағдайлар жарияланды. Менде қазірше бар ақпар осы. Сөз кезегі өзіңде, Қасымхан. Я, рахмет, меруерт, қымбатты көрмен, тікелей Анкарадан меншікті тілшіміз бізбен байланысқа шыққан болады, меруерт қанағат болатын. Рахмет. Я, біз жаһан жаңалықтарымен әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Лондонда медбикелер мен жедел жәрдем қызметкерлері шеруге шықты. Мамандар бұл Ұлы Британия тарихындағы ең үлкен шеру дейді. Олар елде инфляция есе өссе де жалақы көлемінің еш өзгермей отырғанына наразы. Қазір Британияда соңғы 40 жылда болмаған қымбатшылық орнаған. Белсенділер ұлттық денсаулық сақтау қызметіне мәселені тез арада шешу туралы талап қойып отыр. Я, медбикелердің жұмысы ауадай қажет, бірақ қазіргі айлығымыз шайлығымызға жетпейді. Осындай жұмыс істеп жүріп, адамдардың неге медбике болғысы келмейтінін шын түсіндім. Жұмыс өте ауыр, ауысымдары ұзақ, оның үстіне үздіксіз оқуың керек.
İran'da birlikke karşı şerülerge katısқан мыңдаған азамат рахымшылыққа ілінді. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Билік өкілдерінің айтуынша, қос азаматтығы бар тұрғындар мен тыңшылықпен айналысқандарға жеңілдік жасалған жоқ. İran'da толқулар былтыр 42-те басталған еді. Оған Махса Амини есімді студент қыздың әдеп полициясының қолынан қаза табуы түрткі болды. Жаппай шерулер қақтығыстарға ұласып 500-ден аса адам көз жұмды. 20 мыңнан аса шеруші қамауға алынды. Билік елде өлім жазасы енгізілген соң наразылық бәсеңдеді деп отыр. Ал Грекия астанасы Афинада қалың қар жауып бұрқасын тұрды. Акрополь мен басқа да көне ескерткіштерді ағылпа басты. Қолайсыз ауа райына байланысты Афинаға қатынайтын кемелер тоқтап, көліктер қаңтарылды. Сондай-ақ мектептер мен сот мекемелері жабылды. Ұлттық қорғаныс агенттігі тұрғындарға аса қажеттілік болмаса көшеге шықпауға кеңес беруде. Метеорологтар қолайсыз ауа райы сәрсенбіге дейін сақталады деп ескертті. АҚШ-тың Огайо штатында адамдар жаппай эвакуацияланып жатыр. Мұнда таяуда зиянды заты бар жүк пойызы рельстен шығып апатқа ұшыраған. Қазір өңірде төтенше жағдай жарияланды. Жақын маңдағы елді мекендерден де тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілуде. Соңғы деректерге қарасақ, жүк пойызында винил хлорид деген қауіпті зат болған. Апат салдарынан препараттар жан жаққа шашылып, оқиға орнында өрт басталған. Мамандардың сөзінше, бұл қоршаған ортаға аса қауіпті. Қазір штатта темір жол қатынасы тоқтап тұр. Елдегі жаңалықтарға оралсақ, Ұлытау мен Павлодар облыстарынан басқа барлық өңір су тасқыны қаупі бар аймақта тұр. Дегенмен алдын алу шаралары жүйелі түрде іске асып жатыр. Мұны автомобиль жолдары комитеті төрағасының орынбасары Амангелді Беков мәлімдеді. Жалпы Қарағанды, Ұлытау, Ақмола, Батыс Қазақстан, Атырау және Ақтөбе облыстарында топырақтың қату деңгейі былтырмен салыстырғанда 3-ден 84 сантиметрге дейін артқан. Бірақ алаңдауға еш себеп жоқ дейді мамандар. Қазір апаттың алдын алу барлық өңірде арнайы комиссия құрылып, 700 техника жұмылдырылды. Қазіргі таңда осы су тасқынына дайындық бойынша жаңағы 25 мың куб инерттік материалдар, ол жаңағы құм, балас, содан кейін қиыршық тас. Сонымен қатар 5 мың куб жаңағы бутовый тас уже дайындалып қойды. Мұның бәрі жолдың жаңағы жерлерге шығарылып қойды. Күнде жаңағы патрульдеріне жүріп жатыр. Сол бүкіл жаңағы қауіпті жерлердің бәрінде күрлі су ішінде де жүрсе бәрі ұйымдастырылған. Сырдарияның төрт ауылында биыл ауыз су құбыры жаңарады. Жалпы Қызылорда облысы Сырдария ауданының халқы 100% сумен қамтылған. Дегенмен тозығы жетіп тұрған құбырлар бар. Енді оларды біртіндеп ауыстыру қолға алынады. Әзірге 600 миллион теңгеден астам қаражат бөлінеді. Жасы 70-тен асқан Күләйхан Асқарова Жетікөл ауылында тұрады. Бұл елді мекен тұрғындары ауыз сумен қамтылған. Орталықтандырылған су жүйесі жоқ кезде талай тауқыметті таттық деп еске алады кейуана. Арбамен ташкімен барып су таситын тұғынбыз. Жұмысымыз жеңілдеді. Бұрынғыдай су тасымаймыз. Жылыйды отырып суды пайдаланып тиімді. Соңғы 5 жылдың бедерінде Бесарық ауылының да тұрғындары таза суға қол жеткізді. Оған дейін тіршілік нәрін табу үшін құдық қазуға да тура келген екен. Әркімнің үйінің ішінен ағып тұрса, одан артық таза су 520 метр тереңдіктен шығып тұр бұл су. Екі скважин полный жұмыс істеген кезде 24 сағат қиналмай су береді бүкіл халыққа. Қазірде Сырдария ауданының барлық ауылы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған дейді мамандар. Дегенмен кейбір ауылдарда құбырлардың тоза бастағаны байқалыпты. Сондықтан биыл бірнеше елді мекеннің су жүйелерін жаңғырту қолға алынған. Бүгінгі күні жобалық сметалық құжаттама әзірленіп, 412 миллион теңгеге ұлттық экономика министрлігіне бюджеттік өтінім жолданып отыр. Сонымен қатар осы Тереңөзек кентіндегі 10 көшенің ауыз су құбырларын ауыстыру бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленіп, тиісті сараптамасымен бірге осы 217 миллион теңгеге тиісті министрлікке жаңағы бюджеттік өтінім жолданып отыр. Аудан бойынша биыл 3 су мұнарасы жаңартылып, 13 шақырымнан астам су құбыры ауыстырылады. Бұл тұрғындарды үздіксіз тіршілік нәрімен қамтамасыз ету үшін маңызды дейді мамандар. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24.
Ұлытау облысы Жаңарқа ауданындағы электр желілері мемлекет меншігіне қайтарылды. 5 жылға жалғасқан сот процесінен кейін осындай шешім шықты. Өйткені бұған дейін иелік еткен жеке компания жаңарту жұмыстарын жүргізбеген, тек үзілген желіні жамап отырған. Салдарынан жел тұрса электр сымдары үзіліп, тұрғындар сағаттап жарықсыз қалатын. Жалпы аудандағы электр желілерінің ұзындығы 800 шақырымға жуықтайды. 12 қосалқы станция қызмет көрсетеді. Енді оларды толық қалпына келтіру бойынша сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Жұмыс биыл басталады. Енді қазір жасап жатқандарымыз сол әр ауылдың жаңағы электр желілердің әкімдермен бірігіп соның жөндеу мәселесі, соған ақша шығару мәселесі. Соның қазір смета дейді, сметалық құжаттар дайындалу үстінде, ол соның сараптамаға кіреді. Сараптамадан кейін біз ақша сұрап, сол аламандығын берсе, бірінші жартылықта күзге қарай осы ең бірінші осы ауданымыздың басын ептеп бастап жөндеуге кірісеміз. Түркістан облысында екі ауылда электр желілері мен бағандары ауыстырылып, жаңа трансформатор орнатылды. Сарағаш ауданына қарасты Ердәуіт және 51-ші разъезд елді мекендеріне жарық еткен ғасырдың 60-шы жылдары тартылған. Көп жылдан бері жөндеу көрмеген желілер енді толық жаңарды. Ердәуіт пен 51-ші разъезд Дарбаз ауылдық округіне қарасты аудандағы ең шалғай елді мекендер. Мұнда 200-дей үй, 700-ден астам халық тұрады. Ауыл темір жолдың бойында орналасқан. Сондықтан өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап халық электр энергиясын темір жолдан алады. Содан бері бағаналар ауыстырылмағандықтан әбден ескіріп, тұрғындарға қауіп төндіре бастаған. Былтыр жаңа трансформаторлар орнатылып, бетон бағаналар қойылды. Мектептегі балаларымыз да жақсып қалды, көшеден қараңғыда лайға батпайды, ауылға жастарға келешекте осы үлгілі болып, әйтеуір жүрген жерлер жақсы болып жүрсе, бір стадион құрып береміз деп отыр. Биыл енді біраз үмітіміз бар. Бұның барлығына мен ойлаймын, президентіміздің былтырдан бергі көтеріп жатқан үлкен мәселесі ауылдық жерлердегі инфрақұрылымды дамыту. Ауыл арасындағы жолдарды асфальттау жүзеге асырылды. Ауылдың ішінде жүретін тұрғындардың жағдайы, көліктердің жүру жағдайы өте жақсы жағдайға келді деп ойлаймын. Былтыр Сарағаш ауданындағы 7 елді мекенді сапалы электр энергиясымен қамтамасыз ету үшін бюджеттен 1,5 миллиард теңге қаржы қаралған. Оған Ердәуіт пен 51-ші разъезд елді мекендеріне жаңа трансформаторлар қойылып, талапқа сай бетон бағаналар мен 16 шақырым электр желісі ауыстырылған. Бұл жұмыстар биыл да жалғасын таппақ. Бұдан бөлек қосымша 5 елді мекенге электр жарығы жүргізіліп жатыр. Сапалы электр энергиямен қамтамасыз етілу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал мынау жаңа 2 объектіміз толығымен аяқталып отыр. Құрылыс жұмыстарын бітіріп, нысанды оңтүстік жарық мекемесінің теңгеріміне өткізіп болдық. Қазір түбегейлі проблема шешілді деп айтсақ болады. Мамандардың айтуынша, Сарағаш ауданында 68 елді мекен бар. Соның 63-ші сапалы электр қуатымен қамтылған. Биыл қалған 5 ауылдың мәселесі шешілмек. Бұдан бөлек келесі жылы бұл елді мекендерді көгілдір отынға қосу жұмыстары басталмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Маңғыстау облысында теңіз жаяу әскері түнгі уақыттағы ұрысқа дайындығын пысықтады. Оқу-жаттығуға 60-тан астам бөлімше 9 барлау тобы мен артиллериялық дивизионның минометшілер тобы қатысты. Жауынгерлік жаттығудың мақсаты қорғаныс шебіне қараңғыда тап берген қарсыласқа тойтарыс беру, қарсы шабуыл жасау. Осылайша кіші командалық құрамның ұрыс кезінде бөлімдерді басқару шеберлігі сынға түсті. Әріптесім Талғат Исламұлы әңгімелейді. Барлаушылардың мәліметінше қарулы жасақ түн жамыла қорғаныс шебін басып алмақ ниетте. Теңіз жаяу әскерінің тас түйін дайын жатқандан жау хабарсыз. Бұйрықты естіген бойда сарбаздар жарқырағыш оқ жаудырып, іле-шала окоптағы орнын ауыстырды. Бір мезетте брондалған машиналар автомат оқ ұшқан аумаққа ірі калибрлі қарудан атыс ашты. Мақсатымыз жаудың тірі күшін және әскери техникаларын жою. Біз тапсырманы түнгі жарытқыш снарядтар арқылы жақсы деген бағаға орындадық. Бұндай сабақтар біз сарбаздарға жауынгерлік дайындығымызды өте жоғары деңгейге көтеруге жақсы көмектеседі. Қарша бораған оққа шыдамаған қарсылас жер бауырлауға мәжбүр болды. Жауынгерлер өздері бекінген шепке бет алған техникаларды танкі жойғыш қол гранатымен тасталқан етті. Кейін шегінгендері 120 миллиметрлік миномет снарядтарынан құтыла алмады. Миномет!
Bugünkü vakitte korganska köşken bölümşenin jaungerlik atısının orunda odamız. Bol jaungerlik atı bölümşenin ırktık kasiyetlerini tereng meңгеруге жол ашты. Осындай әскери бөлімдерде қызмет етіп командир болу мен үшін үлкен құрмет. Осылайша жас командирлердің ұрысқа мүмкіндігінше жақын жағдайда әскери бөлімдерді басқару шеберлігі сыналды. Үздік нәтиже көрсеткендері басшылық тарапынан жоғары бағаланды. Айта кету керек, теңіз жаяу әскері бригадасында ұрыс жаттығулардың 50% түнде өткізіледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Мінекі ардақты ағайын, әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Әр шаңырақта Хабар 24 арнасы қосылып болсын ағайын. Аман сау болыңыздар.